Назарларыңызға Алмагриннің BC90 деген витринный холодильнигін ұсынамыз. Яғни объемы 90 литр. Размеріне келетін болсақ, ұзындығы 45 см, тереңдігі 45 см, биіктігі 84 см. Ішін ашып таныстыратын болсақ, ашып жабуға қолайлы болу үшін осы жерде скрытая ручкасы бар, және де суықтықтың шығып кетпеуін қамтамасыз ететін осындай қалың резинкасы, 2 стеклосы бар. Ішінде артықшылығында үстінде осындай морозильник, яғни бұл 18 градусқа дейін суытады, 5 температурный режимде жұмыс жасайды, светі жанады, светін өшіріп қосуға арналған кнопкасы бар, арнайы сусындарға арналған осындай металлический полкасы болады, 2 стеклянный полкасы, және де овощи, фрукты сақтауға мини-боксы бар. Біз бұл холодильникқа 1 жылға кепілдік береміз. Бұл Қазақстан бойынша сервис центріміз жұмыс жасайды. Тағы бір артықшылығын айтатын болсақ, замок және де запаста 2 кілті болады. Комплектациясында ішінде қолдануға арналған нұсқаулық кітапша және де пластикалық қырғыш, яғни морозильникті тазалауға арналған пластикалық қырғыш бар. Менеджердің номері профильде көрсетілген, хабарласыңыздар.